Армысыз құрметті ағайын, егер сіз бұл видеоны көріп отырсаңыз, сіз өзіңіздің қандай да бір психологиялық, психосоматикалық проблемаңызды шешу үшін бізге гипнотерапия сеансына келмекшісіз. Гипнотерапия сеансына келерден бұрын, мен сізге арнайы түсірілген 3 видеонұсқаулықты көріп шығуға кеңес беремін. Сол кезде сеанс та өте жақсы нәтижелі өтеді. Birinci video, ol hipnoz degen, yani hipnoterapiya degen ne? Ol kanday meselelerde şeşuge kümüktesed. Sol jaylı bolmaq, prezentasiya nazara audarınız, kettik. Sonumen, hipnoz degen ne? Yani hipnoterapiya degen ne? Ol kanday meselelerde şeşuge kümüktesed. Hipnoz degen ne? Hipnoz, bu adamın ilangış güyü, yani vunuşayımı sastayanıya tüsüü. Adamın psikasına da, miyimizde, yani fizyologiyasına da bunun eşkanday eseri, ziyanı yok. Sonuçtan eşbir korkpay keluğinizge boladı. Hipnoz, bu adamın beysanasında umutup kalgan okuyaların esine tüsürüge, yani oğan jaña közkaras kalıptastırıp, sol kezde payda bolgan oayım, korkunuş, üreyden kutuluğa kümüktesedi. Onu psikolojik travma deydi. Ömür boğandan keyin kez kelgen adamın tağdırında türlü türlü okuyga boluu maŋızdı. Ol kaşan bastalat deseniz, ol adamın anasının kursağında jatkan kezde bastalat. Sol kezde mıy kalıptasa bastalan kezde anası kanday küydü boldı. Biröwmen urusuştu ma, renjidi ma, korktu ma, aşuulandı ma, bolmasa bir fizikalık türde kulap kalıp, mümkün soğuk kaldı mı, şine zahım geldi mi? Sol kezde, ana kursakta jatkan kişkentay sabidin, şakalaktın mıyında türlü travmalar bolt degen söz. Jäne ömürge kelu prosesinde, bosanu kezinde, anası öte katı kıynalsa, bolmasa kide bolat, kindigi moyuna oralıp kalıp jatsa, ol da sol kezdegi balanın mıyında strese keledi. Keyingi ömürde ol oğan kadimgidei kedergi jasaydı. Дәл сонда күйде болмаса да, басқа бір күйге түскен кезде, тұншықпаса да, біреумен ұрысқан кезде, бір бөлмеге, тар бөлмеге кіретін кезде, неге екенін білмейді, қорқып тұрады. Ол сол анасының құрсағында болмаса туып жатқан кездегі болған жан жарақат екен. Одан кейін де, бір 3 айлық, 4 айлық кезінде, бір жас кезінде, бірдемеден қорқты ма, үрейленді ма, осының бәрі адамның кәдімгідей психикасына әсерін береді. Гипноздың сиқырға ешқандай қатысы жоқ. Сондықтан көп дінде жүрген бауырларымыз, ойбай, бұл сиқыр екен, оны жасауға болмайды дейді. Жоқ, енді дінде нақты, Құранда болсын, басқа шариғатта болсын, дәл гипнозға байланысты айтылған ештеме жоқ. Өйткені ол кезде гипноз деген түсінік болған жоқ болатын. Сондықтан әрине Құранда сиқыр жайлы айтылатын нәрсе бар, ал гипноз сиқыр емес, бұл медициналық бір құрал. Медициналық құрал. Пациент гипнокүйге түскен кезде, транс күйген кезде гипнотерапевтпен кәдімгідей байланыс жасап отырады. Ол мүлде ұйықтап қалмайды. Ұйықтау деген ол бір кіші өлім сияқты. Ұйықтап жатқан адам есте сезбейді, дәмде сезбейді, ішінен естімейді, солай ғой. Ал гипноз түскен кезде, гипнокүйге түскен кезде сіз бәрін естіп біліп отыратын боласыз. Гипноз жайлы мынандай түрлі-түрлі аңыздар бар да. Бірінші аңыз: гипноз қауіпті, және бұны бір зұлым күштермен байланысты деп. Әсіресе мына цығандар көп гипноз жасайды, соған байланысты деп. Шын мәнінде оның еш зияны жоқ. Сиқырға да, зұлым күштерге де ешбір қатынасы жоқ. Бірақ бұл гипноз әлі толық зерттеліп болмаған физиологиялық күй және кәсіби маманның қолында ешқандай қауіп жоқ. Егер сіз менің видеоларымды көріп жүрсеңіз, мен адамды бүйтіп қатырып қоям, мынау басымында, аяғымында. Осылай адам ағаш болып тұрады. Бұл енді қандай мықты спортсмен болса да, үйтіп денесін қатырып тастай алмайды. Содан кейін көрдіңіз, мен бүйтіп шприцпен тескен кезде де ауруды сезбейді. Бұны әлі ғалымдар бұның мидың қандай құдіреті бар екенін, гипноздың қандай құдіреті бар екенін әлі толық түсініп көрген жоқ. Бірақ гипноз
пайда болып, бұны медицинада қолдана бастағаннан бері бірде бір адамға ешқандай зиян келтірген факт жоқ. Сондықтан бұл қалыпты емес. Екіншісі, жақсы гипнозды, гипноз жасайтын адам гипнозшы, бірақ сеанста бар ауыр жазалады дейді. Сиқыр таяқ сияқты да. Көп адамдар менің сол видеоларын көргеннен кейін келіп айтады, аға, сіз мені ұйықтатып тастаңыз да, миымды тазалап тастаңызшы. Болмаса ұйықтатып тастаңыз да, менің миымда мына бір зиянды сусынға, болмаса араққа, темекіге, майлы тамаққа құмарлығымды өшіріп тастаңызшы миымнан дейді. Ондай болмайды. Ол мүмкін емес. Жалпы сиқырлы таяқ, сиқырлы таблетка деген өмірде жоқ. Сонымен қанша сеанс керек? Ол сіздің мәселеңіздің күрделілігіне байланысты. Өте жеңілдеу болса 3 сеанс, 2 сеанс, егер орташа болса 5-6 сеанс, егер күрделі болса 10 шақты сеанс жасауға тура келеді. Неге? Қараңыз, қарапайым да асқазан емдеу, болмаса тіс емдеудің өзі оп-оңай шаруа емес. Сіз дәрігерге 2 рет жүріп барасыз. Ал жүрекке ота жасау, бұл тіпті күрделі нәрсе. Ал гипноз, гипнотерапия миға ота жасаумен бірдей. Әрине біз ешкімді басын ашып миының ішіне кірмейміз, бірақ сізді сол терапия жасау арқылы миыңыздағы анау туғаннан бастап, болмаса анаңыздың құрсағында жатқан кезден бастап қалған жан жараларыңызды ақырын ақырын емдеп шығамыз. Сіз бір адам болып келесі терапияға шыққан кезде мүлде басқа адам болып шығасыз. Үшіншісі, маған гипноз жасау мүмкін емес дейді. Бұл да миф. Өйткені әрбір адам өмірде кемінде бір рет, әйтпесе бірнеше рет гипноз күйге түскен. Ол транс күйге түскен кезіңізде, сіз қатты бірдеңкеге қуанған кезде, қатты қорыққан кезде, қатты қобалжыған кезде сіз сондай күйге түсесіз. Кез келген ата-ана ол гипнотизер. Балаң бірдеңкені бүлдіріп қойған кезде, оңбаған не істедің деп шапалақпен тартып жүрсеңіз, сонан кейін сол жерде бір сөз айтсаңыз, сен қолыңнан ештеңке келмейді, сен бір тамақ ішіп, тамаққа тойып алатын доңызсың деген сияқты сөзді айтсаңыз, ол сонда қатты қобалжыған кезде иланғыш күйге түседі. Сіз не айттыңыз? Миына мен сондаймын деп жазып алады. Және де сіз ұйқыға кетіп бара жатқан кезде, ұйқыдан оянған кезде айтамыз ғой, ұйқылы ояу кез. Тура сол. Гипноз деген адамның ұйқылы ояу кезі. Сондай күйге түсесіз. Төртінші миф. Гипнозға тек қана интеллектісі, психикасы төмен адамдар түседі деп ойлайды. Көбі мақтанады. Ой, мені гипнозға түсіре алмайсың, мен гипнозға түспеймін. Бұрын менде де сондай түсінік болған. Шындығында да гипнозға кім түседі? Өте творчестволық қабілеті бар адам. Өте сезгіш адам. Өте бір сондай бір қасиеті бар адамдар түседі. Бұл жақсы қасиет негізі. Жақсы қасиет. Бір нәрсеге зейін шоғырландыра алатын адам, творчестволық қасиеті бар адам түседі. Сондықтан гипнозға түсе алсаңыз, сіздің онда кереметтей мықты творчестволық әсерленгіш қасиетіңіз бар деген сөз. Бесінші миф, кез келген адамды гипнозға оның келісімінсіз кіргізіп жіберуге болады дейді. Жоқ. Егер адам өзі келіспесе, иә, мен гипнозға кіргім келеді, үш нәрсе керек. Біріншісі айтады, иә, менде қандай да бір психологиялық проблема бар. Екіншісі, мен осыдан құтылғым келеді, осы гипноз, гипнотерапия арқылы. Үшіншісі, осы гипнотерапия, гипноз жасайтын адамға шексіз сенім керек. Иә, бұл адам қолынан келеді, бұл адам зұлым, арам ниетті адам емес, бұл ақ ниетті маған көмектескісі келетін адам. Сонымен сізде егер бойыңызда қандай да бір психосоматикалық проблема, зооаллергия, там псориаз, болмаса тағы да бір психосоматикалық аурулар, ол жайлы айтамыз, бар екенін білсеңіз, екіншісі, қалай да бұның бенде бар проблема, стресс, депрессия, қорқыныш, уайым, осыдан құтылғым келеді, бұл менің өмір сүруіме кедергі жасап жатыр десеңіз, үшіншісі, егер менің және менің гипнотерапевт әріптестерім адал, сізге арамдық жасамайтынына сенсеңіз, болды. Онда сізге гипнотерапияға келу керек. Біз көмектесіп бере аламыз. Егер сіз сенбесеңіз, сенбесе, мені маған жасай алмайсың деп иттіреліп алып тұрып алса,
әлемдегі ең мақты деген гипнотизерді алып келсеңіз, сізге де ана ергескен адамға іштің істей алмайды. Сахынаға шығып жасап жатқан адамдардың бәрі маған шексіз сенген, және осы күйге еніксі келеді. Міне, гипноз иланғыш күйге түсу. Мен сахынада жасаған гипноздан бір үзінді көрсетейін. 2-3 деген кезде сен бір комедия көріп тұрған сияқты күлесің қазір, да? Өмірдегі ең қызық киноны көріп тұрсың, халыққа қарайсың, мына жерде үлкен спектакль жүріп жатыр, комедия жүріп жатыр. Үлкен комедия жүріп жатыр. Мен 3 деген кезде оянасың, халыққа қарап тұрып, шексінен қатып күлесің. Керемет Тұрсынбек Қабатов бір қызық әзіл айтып жатыр мына залда, залға қарайсың да. 1-2 дегенде оянасың, 1-2 оян. Атың кім еді? Сіз кім? Керемет бір комедия болып жатыр. Қарамаймын. Қарқылдап тұрып күлесің. Маған қараш. Маған қара, бір кішкене спайт. Ұйықта. Ұйықта қан, ұйқыдасыз. Қазір екеуміз бір киноға барамыз. Трагедия, да? Трагедия. Соғыста бір ана баласын жоғалтқан, жалғызын жоғалтқан, ана бір кемпір қатты қиналыста. Қатты қиналыста екеуміз кино көріп отырмыз, бірге жылаймыз, да? Ана кемпірмен қосылып жылайсың, қазір оянып алып. Кемпірдің трагедиясын қайда отырсын. 1-2 оян. Ана апан баласын жоғалтты. Соғыста. Қара қара маған. 1-2 спайт, ұйықта. Ұйықта, ұйықта, спокойно. Міне, бұл қандай феномен? Енді қараңыз, бірде бір актриса, қандай керемет талант актриса болса да, бір минуттың ішінде қараптан қарап тұрып, шексіз қатып күліп, соның кейін бірден бір 15-20 секундтан кейін кәдімгідей қиналып тұрып жылауы мүмкін емес. Абықсы залдан шыққан адам басында айтты, мен басқа бір жігітке жасап едім, ол сіздің өзіңіздің адамыңыз. Бұл енді айтады ғой, нетіп қойғасыз деп, дайындап қойған адамыңыз деп. Соң кейін айттым, кім шыққысы келеді? Мен шығайын. Бірақ ол кісі айтты, мен шынымен кіргім келеді, проблемасы көп. Бұл кісі де психотравма көп, сондықтан осылай тез кіріп, тез жылап жатыр. Бірақ осылай күйге түсіріп, 3-4 минуттың ішінде миды мүлде тазалап тастауға мүмкін емес. Тазалап тастау мүлде мүмкін емес. Ол уақытша ғана. Ал енді келесі видеоға назар аударыңыздар. Да, ұйықтап тұрсын, ұйықтап тұрсын, спокойно ұйықтап тұрсын. Қазір дауысында шыққан кезде сен кекештеніп сөйлей бастайсың, да? Сен жаңағы қорқыныштан сенің кекештеніп қалдың, да? Кекештеніп қалдың. Бір жүрем десең жүре алмайсың, үш дегенде көзің ашылады, бірақ екі аяғың жерге жабысып қалды, бір екі ояншы. Оян, оян, көзіңді ашсын, маған жүре ба. Қазір қара, сен қазір кекештеніп қалдың. Сөйлейін десең, кекештеніп сөйлесесің, да? Заика деген білесің ғой, қазір сен заикаға айналдың, бір екі шықпайды. Ұйықта. Қазір сен кішкене 1-2 минутқа заика. Заика. Ай тайқарбай, тайқарбай деген сөзді айта алмайсың. Соң кейін атың кім дегенде атыңды да айта алмайсың. Сен қорқыныштан кішкене бір уақытқа, 2 минутқа заика болып қалдың. Қазір оянғанда кекештеніп сөйлей бастайсың. Фамилияңды, атыңды, туған жеріңді айтқан кезде заикалар қалай заика етеді қорқыныштан, сен тура сөйтіп айтасың. 1-2 деп оянасың, 1-2 деп оянасың. Фамилияң кім? Фамилия? Абдукадирова. Атың? Роза. Спайк. Міне, кекештену қайдан келеді дегенде, жаңағы қорқыныштан келеді. Бір кезде қорқып қалды, кекештену сөйледі, да? Қазір мен қайтадан 1-2 деген кезде сен жақсы көңіл күймен, керемет, жақсы настроениемен қайтадан оянасың, сенде заика деген жоқ, кекештену деген жоқ, нормально аты жөніңді айтасың, қайтадан жүрегіңде қуаныш, жаныңда жайлылық, ауруынан сауыққан, көңіл күймен, жақсы көңіл күймен аға рахмет деп айтасың да орныңда отырасың, сенде қорқыныш жоқ, үрей жоқ, ешқандай кекештену жоқ. Мен 3-ке дейін санаған кезде оянасың, 1, өне бойың түгел босады, 2, қорқыныш кетті, 3, оян. Үшен оян. Атың кім? Отырам.
Міне, бұл жерден көрдіңіз, илан қыш күйге түсті. Илан қыш күйге түсті. Яғни ол жаңағы гипноздың көмегімен ұйықтап кетті. Ұйқылау, көрдіңіз бе, бірақ сөйлесіп отыр. Соның кейін шыққаннан кейін сұрасаңыз, бәрі есінде. Соның айтады, не ғып күлдің десе, өз айтады, енді күл-күлі болды, бір сөйтіп айтады енді. Гипнозға түскен адамдар. Соның кейін неге жылатын десе, бір оқиға есіме түсіп кетті, деген сияқты сөйтіп айтады. Өзінің жаңағы бір түрлі қылығын ақтап алу керек. Бірақ ол не істе десең, соны істейді. Внушаемое состояние. Иланғыш күй. Иланғыш күйге түсті. Соның кейін мен оны қорқыттым, қорқытқаннан кейін кекештеніп қалды. Кекештену 100% бір кезде қорыққаннан. Егер де физиологиялық проблема болса, психологиялық бір жерде қорқып қалды, соның кейін дауысын айта алмай қалады, дұрыстап. Әрине, осыны көргеннен кейін, мен ана TikTok-қа, Instagram-ға шыққан видеода мен толық түсіндіріп бере алмаймын ғой. Адамдар ойлайды, Ахметбек аға, яғни мен кез келген проблемамды бүйтіп алып тастайды екен деп. Жоқ, ол үлкен қателік. Басты қателік не? Менің көп айтады, менің басымда, менің миымда проблемалар бар. Зиянды тамақ ішкім келіп тұрады. Зиянды әдеттерім бар, темекі, құмар ойнау, арақ ішу деген сияқты да. Өзіме сенімсізбін, қорқақпын, кісімен таныса алмаймын. Соңы реніш өпкем көп дейді. Содан құтыла алмай жүрмін. Болмаса себепсіз, ешқандай бір оған жағдай жоқ. Өзімнен өзім көшеге шығудан, қараңғы үйде отырудан, лифтке кіруден қорқамын дейді. Ашуланшақпын. Тура дыз еткен ашулана салам, айғайласа кетем, төбелесе кетем дейді. Болмаса уайымшылмын, депрессиядамын, жата беремін, депрессияға берілем дейді. Осы пәлелерден мені ұйықтатып тастап, мені емдеп беріңізші дейді. Санамды, миымды тазалап беріңіз, жуып беріңіз. Мен айтам, сенің миың кастрөл емес, менің қолым ферри емес, оны тазалап тастайтын. Әрине, басқа психологтар көп жағдайда көп проблема шеше алмайды, өйткені проблема бейсанада жатыр. Бейсанада. Мынау сіздің санаңыз, мынау бейсанаңыз. Бейсанаға кіру үшін не істеуіміз керек? Мына сананы ашуымыз керек та, сананы ұйықтап тастауымыз керек. Сол кезде мен мынаны ішіне кіре аламын. Тек қана сол. Ал психологтар оған кіре алмайды, сондықтан айтады, көптеген психологтарға бардым, проблемам шеше алмады деп осылай шағымданып жүреді. Гипнотерапия дегені, гипноз жайлы сізде толық түсініп қалыпты деп ойлаймын. Гипноз деген адамның иланғыш күйге түсуі. Ол не үшін керек? Адамды сол кезгенде алып барамыз. Ол құрсағында жатты ма, бір айлық кез ма, өмірге келгеннен кейін үш айлық кез ма, 7 жасында ма, 10 жасында ма, қандай да бір оқиғаға түсті, сол кезде жан жарасын алды, сол кезге алып барамыз. Тура сол оқиғаның үстіне, сол уақытқа алып барамыз, сол жасына. Сол кезде сол жерде жаңағы тазаланады, басқа көзқарас басынан өткізеді де, басқа көзқарас қалып тастырады. Гипноз сол үшін керек. Ал енді сол уақытқа, сол жағдайға, сол оқиғаның үстіне сол уақытқа бара алмаса, ол ем қонбайды, ол тазаланбайды. Ал гипнотерапия деген не? Гипноз деген, гипно, сонда ұйқылау күйге түсу, терапия деген емдеу. Сонда күйге түсіріп емдеу де. Гипнотерапия бұл басқарылатын гипноз. Сол күйге түсірдік, сол уақытта басқарып тұрып істейміз. Бұл кемінде 2-3 сағат жасалады. Оның негізгі мақсаты науқасқа психологиялық көмек көрсету, яғни жан жарасын емдеп жазу. Ең негізгі гипнотерапия қандай проблемаларды шешеді? Мысалы, кей адамдар биіктен, жылдамдықтан, қатты машинада болса жүрек тарсылдай бастайды, қараңғы жерден, жабық тар жерден болмаса бір кішкентай шағын бөлмеге кіріп кеткен кезде, танымайтын адаммен телефонмен сөйлесуден. Болмаса адамдардың алдында сөйлеуден, біреумен танымайтын танысудан, танымайтын адамдардан, бір жағымсыз дыбыстардан, самолетпен ұшудан қорқу. Осындай проблема болмаса, оны шешеді. Тағы да себепсіз реніш бар. Ренжімейтін нәрсеге ренжимін. Қорқпайтын нәрседен қорқам. Үрейленбейтін нәрседен үрейленем. Себепсіз қызғана беремін. Өзімді де біреуді аяй беремін. Қайғыға беріліп кетемін. Жек көремін. Содан құтыла алмай жүрмін. Фобия, үрей, бойды билеп алған үрей, соңы паническая атака деген сол. Себепсіз адам өзінен өзі үрейленіп жүреді. Болмаса эмоциялық тәуелділік. Бір адамның қасында болғың келеді.
сол адам мен жақсы сезіну үшін сол адамға байланып қалғанмын. Әкеме, шешеме, балама анадан айырылғаннан кейін болды. Менде бір қасіретке түсіп кеттім. Бір кездері жақын нәрсемнен айырылған, адамдарымнан болмаса бір жақсы көретін көлігімнен, үйімнен басқа жаққа көшіп кеттім. Болмаса бір сүйікті итімнен, мысығымнан, атымнан айырылдым. Жақсы жұмысымнан айырылдым. Соның кейін осындай күйге түсіп жүрмін дейді. Болмаса депрессияда жүрмін. Осындай проблемалардан гипнотерапия көмектеседі, шешіп береді. Болмаса психосоматикалық бір дерттер бар да. Жан сарайында болған жайсыздықтан ішкі ағзалардың дертке шалдығуы, да? Психосоматикалық проблема деген сөз да. Дертке шалдығу, яғни қандай да бір жағымсыз сезімдерде, айталық, торығудан, қобалжудан денеде туындайтын дерт. Психо деген жан, сома деген тән, яғни миында қандай да бір жағымсыз жағдайлар болды, соның кейін жүрегі, бауыры, өкпесі үстіне қотыр шығып, аллергия болып ауыра бастады. Осыны айтады психосоматикалық дерттерде. Да? Ашуыза, қорқыныш, үрей, қайғы, мұң. Бірақ барлық бәле жағымсыз эмоцияда емес. Мәселе ол эмоцияның іште қалып қалғанда, да, шықпай қалды. Кішкентай кезіңде үніңді шығарма, дауысын шығарып жылайтын болсаң, көкіңді көрсетемін қазір, таяқ жегізем. Дейді кішкентай балаға, бір екі жастағы бала болды. Ол өмір бойы енді мен эмоциямды шығармау керекпін деп, соң кейін бір дертке ұшырауы мүмкін. 40-50% жағдайда дертке душар ететін стресс екен. Жан азабы адамның. Душевная травма дейді. Жан жарасы. Және ішінде өзін өзі сенімсіз, өзімен өзі алысу, конфликт. Осы аурулар түрлі-түрлі психосоматикалық дерттерге апарады. Олардың саны өте көп. Да? Мысалы, жүрек қағу, тыныс ала алмау, денеге қотыр қаптау, кожная сып. Да? Беттің жыбырлауы, мишнельцевый тик. Жаңағы кекештену қорқып қалғаннан кейін. Бұл психосоматикалық ауру. Бұл психосоматикалық аурулар. Стресстен соң көз көрудің нашарлауы. Қатты стресске түстім, неге екенін білмеймін. Көзім көру нашарлап кетті, да? Темекіге, араққа, қатты тамаққа тоймайтын қомағайлық, іштарлық, ұрлық, оны клептомания дейді. Басқа да тәуелділіктер. Бұлар психосоматикалық, яғни жан күйзелісінен, қорқудан кейін пайда болған тәуелділіктер. Псориаз, экзема, тері аурулары, крапивница, аллергия, бұл да психосоматикалық аурулар. Ұйқысыздық, шектің тітіркену синдромы, синдром раздражения кишечника дейді. Анаргазмия, яғни оргазм, секстен оргазм ала алмау, бұл да психосоматикалық дерттер. Бұның психосоматика екенін, мына дерттің жоқ болмаса дененің, тәннің ауруы екенін қалай ажыратуға болады? Егер сіз бір психа осылай стресс, депрессия, ашу ұза қандай да бір психологиялық толғанысқа түскен кезде сол ауру өршитін болса, болды. Бұл психосоматикалық. Мен ашуланғаннан кейін терім қаптап кетеді. Қатты ұйқым былай жақсы еді, бірдеңкеге ренжісем, ойындасам, ұйқымнан айырылам, қотырым де қаптап кетеді. Болмаса тағы да бір аурулар қосып кетеді десеңіз, яғни бұл психосоматикалық ауру екен. Ал енді гипнотерапия 4 кезеңнен тұрады. Гипнотерапияны жасап 4 кезеңнен тұрады. Алдымен елестету, сезіну. Жаңағы нәрсені біз елестетуіміз керек. Иіс, дәмін, денемізден қорқыныш, дүрін, ашу, құрысу осыны сезіну керек. Міндетті түрде бірінші кезеңде осылай басталады гипнотерапия. Соны кейін барып бұның себебін табамыз. Бұл себеп неден болды екен? Осыдан 10 жыл бұрын ба, 20 жыл бұрын ба, 30 жыл бұрын ба, қандай оқиғада, неден айырылдың, қандай зәбір көрдің, не болды? Себебін тауып аламыз. Соң кейін эмоционалық байланыстан, сол кезде пайда болған ұстанымнан, ұстаным дегені, болды жылама. Бұндай кезде сен қата қал, болмаса қаш деген бір ұстаным пайда болып қалды. Анаңыздың ішінде 1 жаста, 2 жаста, 3 жаста, 10 жаста. Бір ұстанымдар пайда болды. Болмаса, сондай кезде сенің денең дірілдей бастайды. Сенің жүрегің қаға бастайды. Бір эмоционалық байланыс сонымен байланып қалған. Сен мысалы тұншықтың бала кезінде. Да? Сол кезде айтады, мынандай судан қорқасың,
болмаса сен өзің басқара алмайтын ситуацияда, былай өмірде келе жатқанда біз ситуацияны басқарамыз ғой. Ал машинаның ішінде отырсың, тайғанақ жерге түсіп кеттің, сен рөл сені тыңдамайды. Болмаса сен көліктің артында отырсың. Болды, осы қорқыныш қалып қалды ма? Енді кез келген осындай сен өзіңнің жағдайды басқарып отырмаған кезеңге түскен кезде сені жүрегің дүрсілдеп қаға бастайды. Мысалы, судың астына түсіп тұншыға бастадың, машинадан аварияға түстің, болды, сен самолетке отырған кезде, болмаса тағы да бір осындай жерге түскен кезде, тізгін сенің қолыңда емес жағдайдың бәрінде, тура сол кездегідей жүрегің атқақтап, сенде стресс, фобия басталады. Содан құтылу керек, арасын жүзу керек. Жаңағы жағдаймен сенде болатын неменің қорқыныштың арасын жүзіп тастаймыз. Сол кезде жаңағы жағдайды көрдің, бірақ қорқыныш жоқ. Ал бұрын бейт байланысып тұрған жаңа жағдай болғанда, мынау сол қолым дірілдесе, мысалы, психологиялық бір жағдай болды, денемде сондай пайда бола бастайды. Соны жүзіп тұстағаннан кейін, сондай жағдайға түстік, біз басқарылмайтын жағдайға, самолетте отырмыз, тізгін біздің қолымыз емес, денеміз спокойны. Анау жағдай болды, денеміз спокойны. Түсіндіре алдым ба? Емоцияға байланысты жүреміз, соңы айтасыз, болды, мен қорықпайтын болдым. Соң кейін, бейсананы қайтадан программалап шығу. Міне, осы төрт кезеңнен тұрады. Алдымен елестетеміз, сезінеміз, бізді не қорқытып, қандай жағдайда тұр. Соң кейін бірге гипнозға кіріп өткендегі соның себебін тауып аламыз. Сол жерде бастан өткізіп, жаңа байланысты үземіз. Бейсананы қайтадан программалап шықтық, компьютер программаға сияқты болды. Сізде енді проблема жоқ. Құтылдыңыз. Міне, гипнотерапия қалай өтеді? Мына суретке мұқият назар салыңыз да. Внушение, визуализация, жаңа елестету. Сендірдік, ол елестетті осында жағдайда отырмын деп. Соң кейін, бұның түпкі себебі қайда жатыр екен? Себебін тауып алдық. Соң кейін, содан құтқардық. Сол жерде отырып, оған басқа көзқарас қалыптастырдық. Соң кейін, сананы қайтадан программалап шықтық. Міне, былай, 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 былай. Осы төрт кезеңнен тұрады. Сонымен сізде гипноз және гипнотерапия жайлы нақты түсінік пайда болды деген үміттемін. Келесі видеоны жібере алмай, міндетті түрде қарап шығыңыз. Сонан кейін ғана гипнотерапияға келіңіз, сол кезде ғана сіздің уақытыңыз да, ақшаңыз да далаға кетпейді, ем өте жақсы нәтижелі жүреді. Келесі видеода кездескенше сау, сәлемет болыңыз.